дәстүрлі қытай медицинасымен шұғыл көмек көрсету мүмкін бе бұл әйелдің жүрек ауруы ұстап ес түссіз қалды бірақ медициналық команда оған алғашқы кезекте медицинасының құралдарын қолданған бір кесе шөптер әкелді одан да таңғаларлық жайт әйел бұл шөптік дәріні ішкеннен кейін көп ұзамай таңғажайып түрде есін жинады әйелдің аты фан хуай емделген орны дәстүрлі қытай медицинасымен кеу, интенсивті терапия бөлімшесі атанған гуандун провинциясының дәстүрлі қытай медицинасы ауруханасы палатада батыс медицинасының жедел жәрдем құралдары көп болса да медициналық команда науқастарды емдеудің жолдарын негізінен дәстүрлі қытай медицинасынан алады бұл бөлімшенің негізін қалаушылардың бірі елімізге танымал дәстүрлі қытай медицинасының шебері заманауи дәстүрлі медицинадағы ерекше талант ли ол шөп дәрі аконит қолданудағы шеберлігімен танымал сол себепті дәстүрлі медицинада Лей аконит деп аталады Лейке өзінің елу жылдық медициналық тәжірибесінде 5 тонны аконитті пайдаланып 6 мыңнан астам ауыр науқастарды емдеген соның ішінде батыс медицинасы өлім жазасына кескен мыңнан астам науқас бар бұл ерекше дәрігердің медициналық жолы түрмеден басталды 1930 жылы лейк шанси провинциясының Линцуань уезінде қарапайым отбасында дүниеге келді 16 жасында армияға қабылданш азат ету соғысына 1949 жылы солтүстік шығыс университетіне оқуға кірді бітіргеннен кейін жергілікті жұмыста болды бірақ әділетсіздікпен түрмеге қамалды түрмеде кездейсоқ бір дана адамның кеңесімен заманауи медицина ірі тұлғасы мен ежелгі дәстүрлі медицинамен танысты дәстүрлі медицинаға қызығушылығы арта түсті пенги ежелгі дәстүрлі медицинаның ең жақсы тұстарын жинақтап кітап жазған өте құнды нәрсе мен сол кезде айттым пенги дәстүрлі медицинаның қайта өрлеуіне зор үлес қосты мен оның жазған төрт кітабын алып оқыдым бұл мен үшін тіпті дәстүрлі медицина үшін үлкен әсер етті 1961 жылы түрмеден шыққаннан кейін Лейке елдегі алғашқы дәстүрлі медицина дәрігерлерінің біріне айналды он жылдан астам уақыт бойы медициналық тәжірибесі Лейкеге дәстүрлі медициналық әдістермен ауыр науқастарды құтқаруда жеткілікті тәжірибе жинақтауға мүмкіндік берді мың тоғыз жүз жетпіс сегіз жылы емтиханды сәтті тапсырып ресми түрде аудандық аурухананың дәстүрлі медицина дәрігері болды ол сол кезде бүкіл провинцияда танымал ауыр науқастарды емдейтін шебер болды бірақ оның аконитпен емдеу әдісі сол кездегі қоғамның кең танымалдылығы шектеулі болды 1982 жылы ол линшидің аудандық дәстүрлі медицина ауруханасының директоры болған кезде үлкен дозада аканит қолданып жергілікті полиция бөлімінің бастығының туысқанының өмірін құтқарған оқиғасы оның әтсін жергілікті жерде толық мойындалуына себеп болды осылайша менің жолым ашылды менің шектеулерім азайды ликя аурухана директоры болып тұрған тоғы жыл ішінде ол осы әдісті пайдаланып жүздеген ауыр науқастарды тек дәстүрлі қытай медицинасы құралдарымен құтқарды 1992 жылы Леке зейнетке шыққан соң жеке клиника ашты егер кедейлер кездессе ол тек ауруларды тегін емдеп қана қоймай сонымен қатар науқастың үйіне барып шөп дәріні дайындап ішкенше күтетін 2000 жылдары Ли ежелгі ұлы тұлға Чжан Чунсин мен бас